Елбасы үндеуі сарапшылар арасында қызу талқылануда. Мерзімнен бұрын мәжіліс сайлауын өткізу жөніндегі шешім жан-жақ зерделеніп барып қабылданды дейді саясаттанушылар. Заңдық тұрғыда барлық мәселелер мұқият зерттелгенін айтады. Әсіресе президенттің атқарушы және сот билігі өкілдерімен өткен консультациясы кезінде мамандар оңтайлы көзқарастарын ортаға салған болатын. Оның үстіне қоғам тарапынан да қолдауға ие болды. Хорошо, что президент поддержал. Президенттің депутаттардың бастамасын қолдағаны дұрыс болды. Елбасы бүгін мерзімнен бұрын мәжіліс сайлауын өткізудің мән маңызын талдап түсіндірді. Қазіргі жағдайда мемлекеттің алға қойған мақсаттарын жүзеге асыру үшін мұндай қадам тың серпін береді. Себебі бұл мұраттарды орындау жаңа бастамалар мен идеяларды қажет етіп отыр. Оның үстіне шешім саяси элитаның жаңаруына жағдай тудырады. Сарапшылар президенттің стратегиялық көрегендігін ерекше атап өтуде. Мұны бұған дейін қабылданған шешімдердің нәтижесінен ақ аңғаруға болады дейді саясаттанушылар. Біз депутаттардың бастамасына деген саяси партиялардың ынта жігерін аңғарып отырмыз. Қоғам өкілдері үкіметтік емес ұйымдардың пікірлеріне қарасақ, сайлауды мерзімінен бұрын өткізу қазір анағұрлым тиімді болмақ. Еліміздің саяси жүйесінің негізгі тетігі ретінде парламентті жаңартуға қоғам мен биліктің өзі мүдделі. Ол дегеніміз жаңа депутаттар келіп, тың идеялар көбейеді. Олар жаңа заң жобаларында көрініс табады және парламент жұмысының сапасын арттырады. Я думаю, что решение правильное. Менің ойымша президент дұрыс қадам жасады. Депутаттардың бастамасын қолдау оңды шешім. Президент саяси элитаның қайта жасақталуына мүмкіндік берді. Қалай дегенмен парламент мемлекетті басқарудың негізгі тетігі ғой. Парламент дегеніміз жай ғана бір партия мүшелері емес, ол қоғамның пікірін білдіретін халықтың таңдаулы азаматтары. Сайлау 4 жыл бұрын ғана өткізілгенімен, қазіргі уақытта оның қайта өткізілуі үлкен маңызға ие. Себебі партиялар өздерінің сайлау алды тұғырнамаларында әзірлеп үлгеруі тиіс. Естеріңізге сала кетейік, мәжіліс депутаттарының мерзімнен бұрын сайлауы және өңірлердегі кезекті мәслихат сайлауы 20 наурызда өтетін.